Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен қазанның қақпағында пирожки дайындайтын боламыз. Видеоны толық қарап, менімен бірге болыңыздар. Бізге қажетті заттар: жылы сүт және жылы су, тұз, шекер және ашытқы қажет болады. Барлығын қосып, араластырып, үстінен бір жұмыртқамыз бен сұйық майымызды қосып, қамыр илейтін боламыз. Бұл пирожкидің ерекшелігі сұйық майда емес, қазанның қақпағында пісетін болады. Сіздер де жасап көріңіздер, дәмі өте ерекше әрі дәмді болып шығады. Үйіңізде сұйық май болмаған кезде дәл осылай жасасаңыздар болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай барлық массаларымызды араластырып, үстінен ұнымызды аз-аздан сала отырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Жаңадан қосылған көрермен болсаңыз, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Менің арнамда аптасына 2 рет жаңа рецептер және де денсаулыққа пайдалы және зиянды тағамдармен бөлісе отырамын, және де көптеген пайдалы ақпараттармен бөлісемін. Міндетті түрде жазылып алыңыздар. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді қамырымыздың бетін пакетпен жауып, жарты сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілгенше салмасын дайындайтын боламыз. Салмасына бізге картоп пен пияз қажет болады. Жуып тазаланып алынған картопымызды кішкене бөліктерге бөліп, ыдысымызға салып, үстінен суымызды құямыз және де тұз салып қайнатамыз. Толық пісіп шыққанша қайнайды және пиязымызды да дәл осылай қуырып аламыз. Міне картопымыздың суын төгіп, езіп аламыз. Үстінен қуырылған пиязымызды салып, араластырып аламыз. Салмамызды дайындап аламыз. Міне салмамыз да дайын. Енді көтеріліп дайын болған қамырымызды, міне қамырымыз дайын, көтеріліп шыққан жұп-жұмсақ. Енді осы қамырымызды кішкене бөліктерге бөліп, суала жасауға дайындап аламыз. Қамырымызды кішкене бөліктерге бөліп алдық. Енді суала жасап 15 минутқа тындырып қоямыз. 15 минуттан соң қамырмен жұмыс жасай берсек болады. Қамырымызды қолдың көмегімен жаямыз. Оқтауды қажет етпейді. Қамырымыз жұп-жұмсақ. Үстінен салмамызды салып, екі бетін айқастыра төгіп шығамыз. Салмамыз шығып кетпейтіндей етіп, әдемелеп түйіп аламыз. Осы уақытта қазанымызды қыздырып қоямыз. Қазанымыздың қақпағы қызып тұруы қажет. Міне барлық пирожкиларымызды түйіп алдық. Енді қазанымыздың қақпағының қызғанына қараймыз. Қатты қызуы қажет. Қазанымыз дайын. Енді пирожкилерімізді жұмыртқаның сары уызына батырып, қазанның қақпағына орналастыратын боламыз. Абай болыңыздар, қазанның қақпағы өте ыстық болады. Ыстықтай жапсырыңыздар. Ыстық болмаса, біздің пирожкилеріміз түсіп қалуы мүмкін. Пирожкиларымызды да жайғастырып алдық. Отымызды орташа алауда жағып қоямыз. Бетіне жұмыртқаның сары уызын толықтай жағып шығамыз.
қазанымызды қақпағын төңкере жауып 20-25 минутта пісіріп аламыз. Қызарған дәл осылай ашып көрсеңіздер болады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай толық қызарып шықты. Өзімізге ыңғайлы етіп қақпағымызды орналастырып, пирожкилерімізді қазанымыздан ажыратып аламыз. Оңай алынады, көріп тұрғандарыңыздай. Алыну оңай. Сіздер де жасап көріңіздер, міндетті түрде ұнайды. Сіздермен болған Бинура. Менің арнам пайдалы болса, подписаться кнопкасын басып, қоңырауша белгішесін басып қойыңыздар. Менің видеом шыққан уақытта алғашқылардың қатарынан болып көретін боласыздар. Сіздер де жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын.